Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін бұл мен, Арсикс. Қалайсыздар, достар? Бүгінгі видеода біз Ерохан аккаунтымен рейтингте топ бір алып көретін боламыз. Ал сіздер осы видео басталмас бұрын каналға тіркеліп және осы видеоға лайк басып және де комментарий жазуды ұмытпаймыз. Ал біз өзімізге осындай бір кереметтей сет құрап алдық. Ал ендеше біз видеомызға кеттік. Короче, достар, міне, біз катқа кірдік. Короче, 48 адам бар екен самолетта. Так, біз қазір примерно деген бір пик жаққа түсіп, уже сразу мясо болатын жерлерге түсеміз де. Короче, атысатын боламыз. Так, самолетта 30 адам қалды. Так, сіздер бостан бос отырмай, осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп және де комментарий жазуды ұмытпаймыз. Так, біз уже пикке секірдік. Йо, мына доска деген ауф қой, ауф. Так, осы доска ол, йо, ана сумка, соска ғой, короче, маған пурашка ұнайды сосын, Ерохан. Так, біз қазір Лабутинге түсеміз. Йо, Лабутинде үш адам бар ма? Йо, базары нет. Так, о, мына жерде М5 жатыр, М5-ті аламыз, короче. Аламыз да. Так, че-то қасымда, дәл қасымда адам жүр мен. О, мә саған, рандом басыңа тығып жіберейін. Йо. Так, пока что бізде бір килл бар. Анам басы өзі маған тіп жүріп жатыр ғой, тупо. Тупо. Так, короче, біз енді бір бірінші этаждан түсеміз, кеттік, лутать етейік, ешкімнен қорықпай, короче, өзімізге смелый болып барамыз да. Так, по идее, мынаны жо, о, пистикпен атып отыр ма, немен атып отыр анау? Так, короче, кеттік, біз сразу оған барамыз да. О, өзі шыға ма? Мә, саған, е, жоғарыда адам тұр, оппана. Барамыз да, мә, саған, зажимать етіп тастаған ғой, короче. Так, достар, короче, о, дрож жатыр, бірақ алмаймыз. Дрож керек емес. Так, о, патрон, о. Так, емделіп алайық біз. Анау деген броням тиісіп, кәдімгі зажимать етті. Так, ой, екі аптека сыймай алды, короче. Так, біз қазір примерно бір бана арт жақтан бір атыс болды. Курятниктен, короче, толпа. Пикке бір негізі бір шама адам түсті, короче, біз. Мына школадан ба, короче, адам атты ка. Школадан бастап тексеріп қайтайық. Так. Опана, курятникте адам. Курятникте адам бар, ничего страшного. Әне алдымда адам еще. Так, ладно, мән бермейміз де, школаға кіреміз, кеттік, школаға кіріп кетейік, бір школаны бір қарап шығамыз. Так, адам жоқ, че-то тыныш. Опана. Тоқта, тоқта, тоқта. Лабутинде атты ма бана? О, Лабутин жақта атыс болып жатыр. Бәсе, бана сол адам шыққандай болды маған. Так, кеттік, Лабутиндегі адам басына қадап жіберейік. Опана, тұрсын қара, тұрсын қара, тұрсын қара. Мә, мә саған. Басын тесіп жібере сал ғой, короче. Опа, еш, мынау қашан қалды. Мә саған. Е, шлемім-ай, басым-ай. Мә саған, ойнама, 5 килл ғой уже. Бірінші жона басталмай жатыр, 5 килл сатсама, короче. Так, лутать етіп аламыз. О, АК. М40 алмаймыз, М5 ойнаймыз, негізі М5 пен изи оттяжка кетіп жатыр, кәдімгі топ қой просто. Так, мында ештеме жоқ, бана лутать еттік. Енді бана, по идее, курятникте адам болу керек. Курятник. Так, кеттік курятник жаққа, короче, барып қайтайық. Или курятникте болмаса, ар жағында домбысыларда болады. Опана, опана, курятникте адам. Так, мә, ей, мә, мә, қоя ғой, косой дейсің ғой. Так, короче, достар, анадан, по идее, қазір шығу керек. Так, қайдасың? А, ол, по идее, екінші этаждан кеттік, екінші этаждан көрейікші. Мә саған. Так, опа, кеттік, сразу кіреміз, кеттік, опа. Кеттік, кеттік, тоқта. Аха, мә, ой. Мынау қандай нәурет мынау? А, ұмытып қалып тұрмын, короче. Мә саған. Еши, зажимайды да, мә саған, зажим керек па, не, ойнама. О, М5-тің сарысын тауып алған соң, короче. Зажим, о, еще ана жақта тағы атысып отыр. Ё-моё, мясо ойнап тұр ғой мына жаққа, қазір барайық, кеттік ал. Так, мынаны ішіп аламыз. Так, мына, по идее, ар жақ шарбақтың артында адам. Так, короче, кеттік, кеттік. Сразу, сразу барамыз біз. Так, қазір сол жаққа қараймыз, адам. Ей, қайдасыңдар, ей? Дәл осы жүрдіңдер ғой, дәл қазір. Так. По идее, бір осы жақында әйтеуір. Олар қашып үлгерген жоқ, по идее. Так, короче, мына жақ бәрін бір қарап шығамыз. Так. Чё-то, чё-то тыныш. Чё-то тып-тыныш. Қайдасыздар, е? Бана шулап, кәдімгі мен жоқта кәдімгідей бардак шығарып атысып жатсыңдар ғой. Так, тоқта. Ош, ей, қайдасыңдар? Алло! Охо, адам, адам, адам аны. Мә саған, мә! Ей, зажим дейсің ғой. Мә! О, басына беріп едім жалпы. Так, о, жатып емделіп аламыз, короче. Анау басыма атты, по идее, менде ода қандай оружие болды? Бір урон, по идее, уроны жоқ. Ол урон болса, мен шлем. О, машина жүр, машина. Но машина алыста жүр, біз оған пока что атпаймыз. Лутать етіп алайық от души. О, скар алып аласың ғой, короче. Мә саған, мә! Оттяжка басыңа лови ғой, короче. Ойнама ғой. Үш мыңды келе, қайдан келіпті ой? А, ана жоған. Мә, ей, мә саған, ойнама! Тағы бір адам бар, короче. Ана, по идее, осы бір жақын жерде адам, ана гаражда ма, сол жерлерде адам болуы мүмкін. Так, мынаны бір қарап аламыз, короче. Опа, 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 міне. Мә саған, стенкам! Үш, мә саған! Е, айырып тастаған ғой, короче, басын тесіп тастағансың ғой. Так, аптека оралып аламыз, короче, енді. Е, достар, бізде 9 килл болды. Қалай лайк баспайсыңдар, а? Смело лайк, каналға тіркеліп және комментарий жазып кетіңіздер. Келесіде қай ютубердің аккаунтымен видео түсірейін, комментарийға жазып кетіңіздер. Так, енді біз кішкене жүреміз, енді банағы адам іздейміз. Бана осы бір жақтарда адам атты ма, машина жүрді ма, сондай бірдеңе болды, короче. Так, енді біз деген адам іздеп жүрік, адам. Опа, ана машина, машина, машина атамыз қазір. Мә, ей, үш, мә, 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 қоя ғой. О, опана, басын тесті ау. Мен анау машина уже ана жаққа басады деп ойладым, короче, тоқтамай. Тоқтап, типа, мен өлтіремін деп ойлады ғой да. Қайдан білсін мен мынандай тас жер игрок екенімді деп. Хе, өзіне көп алады дейсің ғой. Так, короче, достар, мына лутать етіп аламыз, лутать етіп аламыз. Так, о, 4 икс. Так, стинкс бар ма екен? Жоқ, граната. Бір гранатасын аламыз, екіншісін ұстап кетеміз. Спешлерді керек емес, лақтырып тастаймыз. Қолымызға стенка ұстап аламыз, короче. Так, короче, кеттік, адам іздейміз, короче. Так, че то иш, тоқта, тоқта, граната ма? Бәсе, гранатаның дауысы шыққандай болды ма? Давай, шық, давай, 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 давай! Бастадың ба, до конца ғой. Тоқта, тоқта, мп алып аламыз. Мә саған, ұйықтатып жібересің ғой, короче. Ойнама деймін, ойнама! Ощ, адам жүр ғой мында. Мә саған, қара, бүйтіп жасына, басына. Өш, артта адам бар еще, прикинь. Мә саған! Енді арттағы адамды бірдеңе қыламын да. Қара, қара, мә саған! Короче, осылай ұйықтатып жібересің бәрін. Короче, осылай не істейміз де, дальше адам іздейміз енді, лутать етіп аламыз да. Так, не бар екен? Ештеңе жоқ. Кеттік, дальше адам іздейміз. Короче, достар, мына Клок Тауэрде бір адам тұр. Опана, міне, алдынан атып шыққан ғой. Мә, 90, мә саған, 133, басына қадап тастайсың, короче. Енді тек қана Клок Тауэрден бана байқаған тек қана бір адам, сол енді бір адамды өлтірді, орнына қойып жатық. 14 килл бар ғой, короче, достар, смело лайк. Енді біз мына лақтырып тастаймыз да, дальше адам іздейміз енді. Достар, короче, біз солай солай, былай былай жүрдік те, мына пикке қайтып келгенде алдымызда адам бар екен да, короче, стенканы қойып тастаймын, короче. Так, ана артымда еще бір адам бар, прикинь, короче, граната ұстайын да жаудыртамын ка мынаған. Мә! Мә, екінші граната. Е, тигізді. Ой, мен урон байқалмай қалдым, ана тигізгенді байқамай қалдым, прикинь. Так, ал, тие ме екен? А, бір тиген жоқ, по идее, біріншісі тиді, мен байқамай қалдым, по идее, бар ғой. Так, енді, давай, шық, давай, басың тесіп жібере қояйын. Давай, давай, бол, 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 бол. Мә, саған, 163 қой, короче, анау авым алған ғой, ой. Мында кел, мында кел, бол, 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 көрсетейін мен саған. Та, мә, өш, мында кел, мында кел, мында кел. Мә, саған, выстрел в голову ғой, Ерохан, попадание голосом көтеріп тастайсың ғой, короче. Так. О, глушак. Екі глушак салып аламын, короче. Қазір, так, короче. Так, мына, по идее, бар ғой, мына Лабутинде адам бар, менің ойымша, бар ғой. Что-то подозрительно. Так. Адам бар сияқты болып тұр маған, бар ғой. Или жоқ па? По идее, бар адам. Несе, уже соңғы жақтарында крыса болып жататындар осы жақ қой. Лаутинде адам бар сияқты, по идее. Так. Граната лақтырып көреміз. Мә саған. Да, мә саған. Ош, гранатама түсе ма? Базар жоқ, базар жоқ. Ош, есігін жауып тастайды еще. Базар жоқ, базар жоқ. Молодец. Так, енді біздің бір гранатамыз бар екен, соны да тоже лақтырып жібере салайық. Так, ол тимейтін шығар енді, бәсе. Так, енді, короче деген біз. Ой, кетші, сообщение жазып отқанда, видео түсіріп отқанда, о, тупойлар. Так, короче, мына что-то Лабутинде де адам, мә, мына мына, короче, осы үйдің жоғарында да адам бар екен деп айтайын деп жатсам, уже бар. Ой, жазбаңдар деймін сендерге. Так, короче, ана Лабутиндегі адам шыға ма екен? Так, короче, о, стенка тұр мына алдымызда, стенка. Сол стенканың артында адам болса, оны зажимать етіп, подсос жасап кетесің, короче. Так. Анау, ей, анау шықсай дұрыстап, ёш. Ёш, мынау граник алып алған ба, тупой? О, все. Еще соңғы оғы денеме тию керек қой. Но нормально бізде, ебать, 17 килл, достар. Просто 17 килл, ойлаңдар. Так, мына үйдің жоғарында ғана өтіп тұрады, по идее, да? Так. Так, бізде енді ең соңғы адам қалды, достар. Ең соңғы адамды, короче, қазір біз дерзко басынан қадап, қадап орнына қойып тастаймыз, короче. Так, стенкілеп барайық біз оған. Мә, өш, стенка қойып тастай ма? Так. Мә. Так, короче, граната лақтырып жатыр ана, прикинь. Граната лақтырып қояды екен өзі. Так, короче, ол мына тастың артында тұр да. Өш, мына граната өтпейді екен, ей. Так, короче, біз мына осы ағаштың зонаның ортасына, по идее, орта жағына, зонаның ішіне, короче, тұрып аламыз да. Ағаштың артына барамыз да, короче, о, анау әлі гранатты лақтырып отыр, мен ол жақта емеспін, оу. Так. Так, шық, давай, давай. Ош, тупой. Әдемі өлтірем ба дедім. Короче, достар, если егер де видео ұнаған болса, осы видеоға лайк басып, комментарий жазып және де каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Сіздермен бірге болған Artix. Келесі видеода жүздескенше қош сау болыңыздар.